Bugün 12 сәуір ғарышкерлер күні. Адам баласының аспан әлеміне алғаш сапарлаған күніне орайластырылып, номер 6-шы гимназияда ауқымды шара өтті. Бүгін номер 6-шы мектепте ғарышкерлер күніне арналған үлкен іс-шара өтті. Бұл бүкіл адамзат үшін маңызды күн. Біздің еліміз үшін де ерекше. Өйткені адам баласы ғарышқа алғаш рет Қазақ даласынан аттанған болатын. 1961 жылы 12 сәуірде Байқоңыр ғарыш айлағынан Восток ғарыш кемесі ұшырылды. Оның бортында Юрий Гагарин болған. Кеме жерді бір айналып өтіп қонды. Bugün ülken mereke, bugün bizge konaqtar keldi, bugün qarışkerlerimiz kurmetke abden layıqtı. Mağripa Qayırbekova nömer 6-şı mektepti ğarış murajayının mengerüşüsü және негізін қалаушы мерекенің идеялық шабытшысы болды. Онда оқушылар өздерінің таланттарын көрсетіп, ғарыш кеңістігін жаулап алу саласындағы білімдерін дамытты. Қазақстандық астронавтика тарихы және біздің ғарышкерлер туралы көп айтылды. Тоқтарау Бәкіров ғарышқа алғаш рет 1991 жылы ұшқан болатын. Ол ксроның соңғы ғарышкері болды. Сондай-ақ тұңғыш қазақ ғарышкер атағына ие болды. Талғат Мұсабаев алғашқы рейсін 1994 жылы жасады. Осыдан кейін ол ғарышты 2 рет бағындырды. 7 рет ғарышқа шықты. Айдын Айымбетов 2015 жылы ұшқан. Ол ғарышта шамамен 10 күн болды. Арыстан Қалиев бала кезінен әуе кеңістігін бағындыруды армандаған. Жас оқығандарға айтарым, егер ғарышқа шықтыларын кезде қазір 21-ші ғасыр болған соң қолдан келмейтін әрекет жоқ дейді. Қазір кез келген адам ғарышқа ұша алады. Басты білімдеріңіз болса, сәйкес келген денсаулықтарыңыз болса, тек қана алға, тек қана биікке дейді. Білім беру ардагері Тілеуғалы Әміртайұлы бірінші адам ғарышқа аттанған кезде қандай мереке болғанын айтып берді. Осы уақытқа дейін ол оқиғаны сол эмоциялармен есте қалған. Мысалы, Гагарин 1961 жылы ұшқанда мен тракторист болып істейтінді. Сол кезде біздің Ақтоғай ауданында болатынды. Ақтоғай ауданының комсомол комитетінің кеп 15 апрель күні той болады. Барлық Қазақстанда Совет одағының үлкен той болады. Үлкен жарыс соған дайындалдық 15 апрель күні. Бригадиріміз дайындап, бізде үй болатын да Қызылотау дейді. Қызылотауда соған маған газет шығар деді. Содан бері білім саласының ардагері ғарыш туралы көптеген өлеңдер шығарған. Сонымен қатар ғарыш жайлы кітапшасы да бар. Онда Тоқтар Әубәкіровке арналған тарауды кездестіре аласыздар. Тоқтар Әубәкіров бұрында жазған, мынау Гагаринге жазған өлеңім. Уа халқым, бері қаралық, санамызға ойлай салалық, білім мен талап үйлессе шарықтар нелер даналық. Жаңалықтан туа жаңалық, қарап ұшқан аспанға, жүрудей шебер табылып, рулды алған қос қолға. Дидар Қалқатай, Зұлқарна Есмахаев, Равиль Валиев, 5-ші арна.